Менің атым Бекзат. Бұл бағдарлама менің қаржылық сауаттылықты үйренуім туралы. Біз әр кезде кеңес беретініміз, егер сізде қандай да бір проблемалық сұрақтар болатын болса, міндетті түрде бірінші сол қаржы ұйымына барып жүгінгеніңіз дұрыс болады. Егер қаржы ұйымының сіз жауабына қанағаттанбасаңыз, немесе сізде қандай да бір қосымша мәліметтер болатын болса, онда сіз біздің агенттікке келіп хабарласуыңызға болады. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің негізгі міндеттері келесідей. Біріншісі, қаржылық қызметтерді тұтынушылар мен микроқаржы ұйымдары қызметтерін тұтынушылардың құқықтары мен заңды мүдделерін тиісті қорғаныс деңгейімен қамтамасыз ету. Сонымен қатар, бұл тұтынушылардың құқықтарын қорғау және жүйесін дамыту, қаржылық сауаттылықты арттыру және қаржылық өнімдерді бақылау. Менің қаржылық құқығымды бұзды делік. Мен қайда барам, кімге қоңырау шалам, қайдан іздеуге болады оның ақпараттың бәрін? Интернет арқылы мемлекеттік порталдан өзіңіздің өтінішіңізді жіберсеңіз болады. Кредит бұл енді жалпы клиент тұтынушы өзіне керек сомасын, мысалы банкке жүгінетін болса, белгілі бір пайыздық мөлшерлемемен қарызға береді, және де қарызға берген үшін үстінен үстемақы қосу арқылы қайтарып алуды біз жай ғана кредит деп аламыз. Кредиттің неше түрлісі бар, яғни қолма-қол ақшалай кредит болуы мүмкін, онлайн несие болуы мүмкін, қандай да тауарлық, мысалы бәріміз үйрендік қой, смартфон, үйге қандай да бір керек мәселелерді алу, және де ипотека және автокредит, яғни кредиттің түрлері бөлінеді. Енді жалпы қарапайым халық үшін бұл жай ғана кредит болатын болса, банкте құрылым осылай өзіміз бөліп аламыз. Жаңағында ең бастысы ай сайын төлейтін сомам аз болса болды, маған ұзартып бере сал, кейін мерзімнен бұрын төлей салам деп өз-өзіңізді алдамау керек та. Өйткені бұл тәжірибеде көп жағдайда ол мерзімнен бұрын өтелмей жатады да, мысалға. Сол себепті мүмкіндігінше жағдайыңыз жетіп тұратын болса, қысқа мерзімге кредит алғаны тиімді болады. Егер де мен несиені төлей алмасам, мен не істеу керекпін? Борышкерлер кредитормен келіскені жөн. Ол үшін барлық мүмкіндіктерді пайдаланып, бір келіссөзге келгені өте маңызды болып келеді. Ол яғни жаңа кестеге қол қою және де төлемді кейінге қалдыру, ал кредитор өз барысында әрине қарастырады. Онлайн несие, классикалық несиеден қандай айырмашылығы бар? Жалпы алған кезде бір қатты айырмашылығы жоқ. Бірақ та негізгі мәні бірдей. Онлайн несиенің де түр-түрі болады. Ол жерде кепілсіз, кепілді несиелер болады. Соған қарап, олардың түр-түрін ажыратып беруге болады. Ал 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап біздің мемлекет тарапынан қадағалау пайда болды. Ал 2021-дің 1 наурызынан бастап міндетті түрде лицензия алу қажет болды. Яғни қазіргі таңда 56%-дан аспайтын жылдық тиімді мөлшерлемесі артық болмайтын несиелер болу керек. Бірақ дегенмен де нақты осы онлайн деп айтып отырған несиеңіз бұл кепілсіз аз несие болғанда, аз мөлшерлеген несие болғандықтан бұл 50 айлық есептік көрсеткіштен аспайтын болса, ол жерге мысалы үшін сол алған сомасына 30%-ға дейін үстеме ақыны қосып жіберуге мүмкіндігі бар қазір заңның өзінде де. Несие тарихы дегеніміз не? Несие тарихы дегеніміз өзінің аты айтып тұрғандай, адамның өмірінде алған қарыздары, яғни несиелерінің қалай жабылғаны, жабылмағаны туралы баяндама. Сіздің несие тарихыңызда ақпараттың бәрі сақталады, ол жақсаруы мүмкін, немесе нашарлауы мүмкін. Жалпы сол кредиттік бюролардың сайттарында өзіңіздің электрондық қол қою қолыңызбен тексеру мүмкіндігі бар шығар деп ойлаймын. Немесе ол болмаса, сол компаниялардың офисіне барып, арыз жазу арқылы өзіңіздің несие тарихыңызды қарап шығуыңызға болады. Міндетті сақтандыру дегеніміз біріншіден ол заңды тұрғыда көрсетілген төлем ақылары белгіленген, сақтандыру сыйақысы көрсетілген тарифтік негізде және де әр азаматтың міндетті түрде жасау керек сақтандыру түрі болып табылады. Ал ерікті сақтандыру дегеніміз ол сақтандыру компаниясының ішкі талаптарына сай белгіленетін сақтандыру шарты болып табылады.
Сақтандырудың екі түрі бар. Ол жай жазатайым жағдайлардан сақтандыру, және екіншісі жинақтау арқылы сақтандыру. Жаңағы депозит сияқты дегеніміз, ол жинақтау сақтандыру. Ол жерде полистің уақытысы мерзімі келген кезде сақтандыру суммасын толықтай аласыз, және кірісімен қосып, жаңағы үстіндегі пайызымен қосып аласыз. Қор нарығы бұл бағалы қағаздар сатылатын нарық. Яғни акциялар, облигациялар және тағы да басқа пайлар сатылатын нарық. Биржада бағалы қағаздармен мәміле жасау үшін сатушы мен сатып алушы бірін-бірі білуі, немесе келісім шарттарға қол қоюдың қажеті жоқ. Сондықтан мәміле бірнеше секундта жасалады. Ең алдымен брокердің кім екенін дұрыс танып білген дұрыс. Бұл қор биржасындағы сауда-саттыққа қол жеткізе алатын кәсіби нарық қатысушылары болып табылады. Жалған брокерді шынайы брокерден ажыратуға бірталай факторлары бар. Соларға сіз назар аударғаныңыз дұрыс. Ең біріншіден брокердің өзінің лицензиясы болу керек. Брокерлер дегеніміз лицензияланатын қызмет түрі. Сондықтан алаяқтардың құрбанына айналмау үшін бірінші кезекте онда уәкілетті органның лицензиясының бар екендігіне көз жеткізу қажет. Лицензияланған брокерлердің тізімі Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің ресми интернет ресурсындағы бағалы қағаздар нарығы бөлімінде орналастырылған. Инвестицияны қалай бастауға болады? Сіз өзіңізге біріншіден лицензиясы бар, беделі бар, оның тәжірибесі бар брокерді таңдағаннан кейін сол брокерлік компанияда счет ашсаңыз болады. Счетты ашып, сол счетты қаражатыңызбен толтырып, содан кейін сауда жүргізсеңіз әбден мүмкін. Ол әр кімнің өзінің жеке бөлек инвестициялық стратегиясы болу керек. Ол сіздің жаңағы мақсатыңызға байланысты және қауіп деңгейіне байланысты құралады. Алаяқтар ең басында қызметті, алаяқтық өзінің қылмысын бастамақ бұрын ең біріншіден сізді олар анализировать етеді. Мысалы, сіз қандай азаматсыз? Бұл азаматтың тұрғылықты жері қай жерде? Бұл азамат төлеуге мүмкіндігі бар ма ақшаны? Бұл азаматтың артқы кредиттік тарихы дейді. Сіздің кредиттік тарихыңызды банктар арқылы тексеріп алу мүмкін. Мысалы, сізге Енді тәсілдер өте көп, әдістер өте көп. Алаяқтар енді олар ұйықтамайды, олар технологиялар дамыған сайын өздері дамып, неше түрліні ойлап табады, мысалы жаңағы интернеттегі мысалы ұтып алдың деген сияқты. Енді өзімізді қалай қорғау керекпіз? Ең біріншіден өзіміздің қаржымызға сақ болу керекпіз ғой. Ол үшін жаңағы карточкамыздың деректелерін бір жерде қалдырмау керек. Таныс емес сайттарда төлем жасамау керек. Жаңағы егер бейтаныс адамдар звондап қандай да бір сізге байланысты сұрақ қойып жататын болса, сізге сіздің карточкаңызға байланысты сұрақ қойып жататын болса, онымен жаңағы әңгімені ары жалғастырмау керек. Мысалға, тағы да карточкаларыңызды міндетті түрде әрдайым өзіңізбен ұстап жүру керексіз. Социалдық инженерия дегеніміз адамның сеніміне кіріп, оған істегісі келмеген затты істеткізіп, ақшасын ұрлау. Сайттың сертификатын қарай салу керек. Ол көрініп тұрады. Ең үстінде URL-ның астында жаңағы HTTPS деп тұрады. Егер ол ондай жазу болса, яғни оның сертификаты бар. Ондай жағдайда кішкене сенуге болады, бірақ сонда да қазір сақ болу керек. Ең біріншіден жаңағы цифрлық картаның жай карточкадан айырмашылығы, цифрлық картада пластик болмайды. Яғни ол сізге банк пластик жоқ карточка ашады, карточканың деректерін сіздің телефоныңызға жібереді, немесе жаңағы приложениеден көрсеңіз болады. Ол сізге жаңағы интернетте мысалға төлем жасауға көмектеседі. Немесе қазір жаңағы Apple Pay, Samsung Pay дегендер көп қой, соған байлап қойсаңыз да болады. Қаржылық пирамида дегеніміз не? Қаржылық пирамида дегеніміз алаяқтық схема десек болады, жай сөзбен айтқанда. Инвестицияларды имитациялайтын, көп пайда уәде беретін алаяқтық схема. Понци схемасы деп те атайды бұны, немесе бұны. Бұл жерде онлайн деп өзі аты айтып тұр, яғни бұл қашықтықтан басқарылатын, яғни классикалық қаржы пирамидаларының қашықтықтан жүргізілетін іс-әрекеттері.
егер мысалға келтіретін болсақ, бұрынғы классикалық қаржы пирамидалары ең бірінші кеңселерде жиналып, өздерінің конференцияларын өткізіп, азаматтарды сол жерге шақырып, презентациялар жасап, яғни ең белді тұлғаларды шақырып, сол жерге жарнамаларын жасап, олардан ақшаларын қолма-қол алып, сол арқылы қаржы пирамидаларын іске асырса, бұл жерде форматы кішкене өзгерген, яғни онлайн қашықтықтан жұмыс жасайды. Бұлардың бастапқы ұйымдастырушылары Қазақстан территориясында болмауы мүмкін. Шетелде отырып, осы Қазақстанда өздерінің лидерларын таңдап қойып, яғни солардың жұмысын қадағалап отырады. Және онлайн қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер, азаматтардың көбісі әлеуметтік желілерді белсенді қолданады, және көбінесе потенциалды клиенттер оларға сол ғаламторда болып танылады, және сол әлеуметтік желілерді қолданатын азаматтарға агрессивті жарнама дейді. Сол агрессивті жарнаманы қолдана отырып, мысалы үйде отырып, сен салған ақшаңды бір аптаның ішінде 2 еселеуіңе болады деген мысалы ұсыныстар жасайды. Криптопирамида дегеніміз не? Сол туралы айтып кетсеңіз. Криптопирамида дегеніміз бұл дәстүрлі қаржылық пирамидалар сияқты тиімді инвестицияларды имитациялайтын, крипто жобаларға қатысуға шақыратын алаяқтық схема. Қазіргі таңда криптовалюталар белсенді түрде жарнамаланып жатыр ғой дүние жүзі бойынша. Сондықтан алаяқтар бұндай мүмкіндікті жіберіп алмас үшін қазір криптопирамидалармен айналысады. Қазіргі таңда криптовалюта негізі оның айналымы дүние жүзі бойынша реттелмеген. Ешқандай заңға бағынбаған деп айтсақ болады. Қорыта келе айтатын болсам, қазіргі заманда қарапайым халық үшін ең қолжетімді, ең қарапайым әдіс ол әрине банк салымы, депозиттер. Қазіргі кезде біздің отандық банктерде ашылатын депозиттерді 3 топқа бөлуге болады. Олар 3 топқа жіктелген. Мерзімсіз депозиттер, яғни салымдар, мерзімді салымдар және жинақ салымдар деп 3 топқа бөлінген. Біздің Қазақстанда қазір депозиттерге міндетті кепілдік беру жүйесі жұмыс істейді. Сіз қаржылық сауаттылық туралы көптеген пайдалы және қызықты ақпаратты fingram.kz сайтынан таба аласыз. Бұл жоба Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің 2020-2024 жылдарғы халықтың қаржылық сауаттылығын арттыруға бағытталған концепция шеңберінде іске асырылуда. Интернет-ресурстың жаңа нұсқасының артықшылығы жарқын заманауи дизайн және ыңғайлы навигация болып табылады. Сондай-ақ сайт нашар көретін адамдарға арналған нұсқаумен толықтырылды. Ол дауыстық көмекшімен сүйемелденеді. Бұл сайтқа неліктен кіру керек? Біріншіден, негізгі қаржылық түсініктері мен принциптерін түсіну үшін және қаржылық сауаттылық мінез-құлықты қалыптастыру үшін. Қазақстанда бір қаржы құралдары мен өнімдері мен қызметтерімен танысасыз. Ыңғайлы болу үшін сайт 8 тақырыптық бөлімге бөлінеді. Бюджетті жоспарлаймыз, депозиттер, кредиттер, төлемдер мен аударымдар, сақтандыру, бағалы қағаздар нарығы, кредиттік тарихты дауласу, абайлаңыз алаяқтар. Екіншіден, барлық материалдар қарапайым және түсінікті тілмен жазылған. fingram.kz сізге қолыңызда бар ақшаны жинап, көбейтіп, дұрыс басқаруды, қаржылық қызметтерді тұтынушылардың өз құқықтарын қалай қорғау керектігін, қаржылық алаяқтардың және қаржылық пирамидалардан сақтану амалдарын, электронды ақша әлемі меңгеруді, сіздің қаржылық мақсаттарыңыз бен қаржылық басымдықтарыңызды дұрыс таңдауға үйретеді. Үшіншіден, сайттағы ақпарат ересектерге ғана емес, кішкентай оқырмандарға да қызықты болады. Қаржылық сауаттылықты бала кезінен арттыру қажет. Көптеген жылдар бойы fingram.kz мектеп оқушыларына, балаларға арналған танымал журналда жарқын және түрлі түсті арнайы жолақтарды шығарды. Күрделі туралы қарапайым принципі бойынша балаларға маңызды қаржылық тақырыптарға материалдар құрастырылды. Арнайы жолақтың әр бөлімі балаларға арналған қосымша бөлімінде шығады. fingram.kz сонымен қатар қаржылық сауаттылық пен халықты қаржылық алаяқтардан және қаржылық пирамидалардың қорғау бойынша ағартушылық бейнероликтер жасайды. Олар мультимедиа бөлімінде орналастырылған. Интернет-ресурсты пайдаланушыларға арналған жаңалықтар бөлімінде қаржылық реттеушінің қызметі, қаржы нарығындағы ахуал, заңнамалық бастамалар мен
Қазақстанның қаржылық заңнамасындағы өзгерістер туралы жедел ақпарат әрқашан қолжетімді. Fingramota.kz танымал әлеуметтік желілерде де ұсынылған қаржылық сауаттылық бойынша көптеген іс-шаралар, соның ішінде түрлі конкурстар, вебинарлар, қаржы нарығы мамандарымен тікелей трансляциялар, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, ВКонтакте, Одноклассники және YouTube әлеуметтік желілерінде өткізіледі. Сізге кеңес қажет пе, немесе қаржылық реттеушіге сұрақ қойғыңыз келе ме? Fingramota онлайн мобильді қосымшасын пайдаланыңыз. Fingramota онлайнда 14 тақырыптық бөлім бар. Осында пайдаланушылар тәулік бойы қаржылық қызметтерді тұтынушылар ретінде олардың құқықтарын бұзылуына, қаржылық өнімдерді пайдалану шарттарына, сондай-ақ қаржы институттарымен өзара әрекеттесуге байланысты сұрақтар қоя алады. Қаржылық алаяқтық пен қаржылық пирамидаларға тап болдыңыз ба? Бұл туралы осы мобильді қосымша арқылы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне хабарлаңыз. Реттеушіге тағы бір байланыс арнасы арқылы хабарласа аласыз. 2021 жылдың 24 мамырынан бастап агенттікте халықпен жедел қарым-қатынас жасау үшін құрылған колл-орталық жұмыс істейді. Колл-орталық арқылы азаматтар қаржылық қызметтерді тұтынушылардың құқықтары мен мүдделерін қорғау, банк сақтандыру, зейнетақы салаларындағы бағалы қағаздар нарығы, қолданыстағы заңнаманың нормаларын түсіндіру мәселелері бойынша және микроқаржы ұйымдары мен коллекторлық агенттіктердің қызметіне қатысты кеңестер ала алады. Байланыс орталығының телефон номері 7 727 237 1000. Жұмыс уақыты жұмыс күндері 10:00-ден 17:00-ге дейін. Түскі үзіліс 13:00-ден 14:30-ға дейін. Қоңырау шалыңыз, сұрақтар қойыңыз. Сізге міндетті түрде кеңес беріліп, қаржылық сауаттылықты арттыру мәселелер бойынша нақты түсініктемелер беріледі. Fingramota.kz көмегімен қаржылық сауаттылығыңызды арттырыңыз. Мен өзімді қаржылық жағынан сауатты адамын деп айта аламын. Мен осы жолды жүріп өттім және көптеген көрермендер менің үлгім бойынша жүреді деп үміттенемін. Ал енді мен өз қаржымды тыныштықпен басқара аламын. Бұл көрермендерге де тілегім. Мені басқа адам етіп қалыптастырған үшін сіздердің бағдарламаларыңызға рахмет. Менің тәжірибем сіздерге үлгі болады деп сенемін. Сіздермен бірге болған Бекзат Елеусизов.